Қытайдың солтүстігіндегі Шанси провинциясының Чанчжи қаласында тұрғын үйде жарылыс болып, 7 адам жан тәсілім етті. Тағы 4-еуі жарақат алған. Құрбандардың 2-еуі оқиға орнында қаза тапса, қалғандары ауруханаға жетпей көз жұмған. Дүмпу нысанның 2-ші қабатында болды. Оның екпінінен ғимараттың 1-ші және 3-ші қабаттары да зақымданған. Сондай-ақ көрші үйдің де әйнектері сыныпты. Төтенше жағдай орнында құтқарушылар жұмыс істеп жатыр. Алдын ала деректерге сай, жарылысқа газдың төгілуі себеп болған.